Сәлем баршаңызға. Бүгін мастер-класстарда өткізетін өте нәзік пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, менің каналыма тіркеліп, қоңырауына басуды ұмытпаңыздар. Менің каналымда түрлі тағамдардың рецептілері бар, және алдағы уақытта түрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Алдымен начинкасын дайындаймыз. Ол үшін бізге блендер қажет. Блендерге творог, жұмыртқа, крахмал, секер және міне осындай замороженный смородина. Смородинаның орнына малинамен алмастыруға болады. 20% сметана салып, барлығын блендермен жақсылап араластырып алатын боламыз. Пирогтың рецептісін видеоның астында описание бөлімінде қалдыратын боламын. Мінекей біздің начинкамыз осындай сұйықтықтап болады. Начинкамызды қоя тұрып, енді қамырын жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге сары май, жұмыртқа, секер қажет. Барлығын салып, венчиктің көмегімен бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Мінекей біздің сары майымыз осылай еріп, осылай масса пайда болды. Массамыздың үстіне ұн саламыз және разрыхитель салып, барлығын алдымен венчиктің көмегімен, кейін қолдың көмегімен жұмсақ қамыр илеп аламыз. Илеп алған қамырымызды формамызға саламыз. Формамызға салып жайып, бортиктерін шығарып, барлығын жайып шығамыз. Менде бұл форманың размері 22 см. Қамырымызды жайып алып, оның үстіне начинкамызды құйып аламыз. Қызып тұрған 180 градус пеште 30-35 минут пісіріп алатын боламыз. Пісіп дайын болған пирогымызды формадан бірден босатпаймыз. Піскеннен кейін формасын шешпей, холодильникке начинкасы қатқанша ұстайтын боламыз. Немесе бір түнге қойсаңыздар болады. Мен енді сіздерге пирогымды кесіп көрсетейін. Мінекей осындай өте дәмді, жұмсақ жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Жасап көріңіздер, өзімізге қатты ұнады. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Менің каналымда түрлі тағамдардың рецептілері бар, және алдағы уақытта түрлі рецептілермен бөлісетін боламын. Астарыңыз дәмді болсын. Соңына дейін менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Салима.